Mana siyliklerde oynatamız. Bismillah. Şaş keptir işte bastayız mı? İyi bak, şey ekleyin bak. İyi, ostan bastayız. Odan ki manta var ki. Odan ki ano peş, odan ki mikrovalnovka. Osmen oyunumuz ayıp. Ya! Kırşayır, kırşayır işimiz var ki. Şey namazımız var. Kost bir odası arasında. Al endi, az paygambarımızın toğluk atı jönün tuğulgan jınılın ayın künün kümürt etti. İmamlar katıspaydı, onu biledi. Ya, mana tıkıp otkan neyle oyun katıspaydı, halk katısın, ha? Ya, siye çok mühim bilgim, özürüm istedim. Al, Lenin'in tuğan jılın ayın bilemiz, he? Aprel'den 27'sini bilemiz. Al, paygambarımızın tuğulgan jılın bilmeydikimiz. Nege? Ütkeni 70 yıl boyu bizde çaptattı. Var mı? Ar, maşallah, gel. Gel. Geliniz. Gel, korkmanız. Ya, paygambarımızı yedim. İsa'nın sıra batkancı mı? Musa'nın sıra batkancı mı? Maşallah, assalamu aleyküm. Cuma, kıttı beri gelip olsun. Niyet kabul olsun. Yende, az paygambarımızın toluk atı jönlendirken, kalay ata görek. Paygambarımızın esimin kalay ata görek. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi sallam. Maşallah! Mana, paygambarımızı osılay ata görek. Muhammed ise, bomay, bomaydı. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Osılay aytkan adamda Allah Teala 10 savap jasat, 10 künəsin keçirib, 10 derecesini öçürədi, özürədi gün. Özürət derecesini. Mana osılay aytkan adamda. A, qay jılı tuğuldu, qay günü. Tırş atıramız. Eğer bu kısı tappay qalsa, tappan adamda görəmiz. Jılın unutturum, bırak osı aydın 12'sine tuğuldu. Osı, Mevlüt ayı, Mevlüt deyken ja, Rabiul Evvel ayı oy. Aprel ayı, ana o, Meladi sanau men, Aprel ayının 12'si. 20'si. Rabiul Evvel ayının 12'si. Al yanda tuğulgan jılın eske tüsürümüz. Kim bilet? Navlet, navlet. Kim bilet? Kim? Ey, koy. 570 yıl. 570 yıl! Dısma, eskildim ha? Egen üstüne bilirsin, dostlar. Ya, kim köp cevap verir, sol alıp edin asıl etten. Tak, yenide. Aptanın kay günü dünyaya geldi? Tınş oturamız, bəlimiz tınş oturamız. Şey, koysa bilmesin, kim et cuma deyken? Bilmesin mi koysa? Cuma deyken. Dur söylemez, ne yapalım, o mu sana? Bilmesin mi durum? Cuma, cuma. Kay günü. Мен айтып отырмын, мен айтып отырмын. Мен айтып отырмын. Кім айтсаң, кім айтты? Кім айтты саң? Айтты, кім айтты? Айтып? Ишім айтты. Қайдан айтсай? Қайдан толды? Дезембер сені? Дезембер. Айтсай соны қасымызға келді. Қосылды, көбейіп отыр. Конкуренттер көбейіп отыр. Дезембер. Тәуліктің қай мезгілінде келді дүниеге? Дүйсенбі. Дүйсенбі. Сол күн ғой. Сол 24 сағат бар, е? 24 сағат тәуліктің қай уақытында дүние келеді? Көктем. Ей, тәулікте көктем бар ма? Жынды мандайсың ғой. Бір тәулікте көктем бар ма? Сонымен? Таң сәріде. Келіп отырған. Ардақты пайғамбарымыз Хазіреті Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям 571 жылы сәуір айының 20 жұлдызы, мұсылманша Рабиул Әуәл айының 12 жұлдызы дүйсенбі күні таң сәріде дүниеге келген ағайын. Таң ата бүкіл әлемге нұр болып келген. Әз пайғамбарымыз келген кезде не деген құбылыстар болған ағайын? Не деген құбылыстар болған? Алла разы болсын. Бау, фенді. Фенді. Ағамызға беріңіз, бауырымызға. Сосын, жәннемізді. Сен алдыңен мұна жетті жәннемізді беріңіз. Екеуіне, кітабымен беріңіз. Екеуіне бір-бір шағына сан айтын бұрын. Тәсбілден беріңіз. Бір-бір кітаппен. Кітап алын бұрын. Алдың ба? Бересің ол, біреуге бересің ол. Енді сұрақ. Ардақты пайғамбарымыздың... Так, не бар бізде? Ардақты пайғамбарымыздың әкесі мен анасының аты жеті перзентінің атын кім айтады? Ардақты пайғамбарымыздың әкесі мен анасы жеті перзенті. Тоқтар.
Әкесінің ата-анасының атын білесің, жетіп бересің білесің ба? Бір отыр. Мен толық айтатын адам шақырам ортаға. Кәнекей, толық кім айтады? Әкесі мен анасының есімдері, жеті перзентінің есімдері. Кішкене қатты екен. Тез етіңдер. Жеті перзентінің есімдері. Мен бұны не үшін сұрап отырмын? Бұны не үшін сұрап отырмын қайта-қайта? Ертең ақырет келеді, шешесі қызын тастап қашады. Әкесі баласын тастап қашады. Екі бауыр бірін-бірін тастап қашады, екі дос, екі көрші. Бірін-бірін тастап қашқан кезде қасымызға бір адам келеді. Неге қиналып тұрсың? Қолыңда кел, жүр жәннатқа кіресің десе, сіз кім боласыз десеңші? Біттің ғой. Егер сен пайғамбарды танымасаң, пайғамбар да сені танымай өтіп кетеді. Мұсылман үшін, адамзат үшін ең қасірет осы. Шапағатшыңды танымай қалсаң, ең қасірет осы. Ол да сені танымай өтіп кетсе не істейсің? Кеттің ғой тозаққа. Кеп кетесің ғой жаның, кеп кетеді ғой бекерге. Сол үшін мен ардақты пайғамбарымыздың өмір баяны мен бірінші бастамасы бұрын осы жанұясынан бастап жатқан сол. Әкесі мен анасына жеретеш жаңа бала. Кел, кел, кел жаңа бала. Кел, сен ба? Кел орта. Кел, әкесінің аты кім, есімі? Абдулла. Анасының есімі? Амина. Амина, әкел, сенікі кел. Молодец. Енді өсіп тартпаса да бірден таба алмаймыз ғой. Иә, машалла. Қаяқтан келдіңдер дейсің, әке шешең бұл. Сіздер қаяқтан келдіңдер, магазин тонап келдіңдер ме дейсің? Айтып беріңдер, мөлікке кеттік деп. Бәрекелді. Манта барка әкеш. Манта барка. Ал, манта барка кетті апа! Сенші? Осы кісілердікі ғой, кәйіп осы ғой, рахаттана. Көздеріне көрсетіп қойшы. Пайғамбарымыздың жеті перзентін атаңызды. İnternet ustayma onda? Hayır. Aslan mıyım ben? Ustasa diyor bana bir peygamberimizin bala şakası da aslandır. Şakadır diyor. Kim ayıtır? Bala şakasının cedi versiyeti kim ayıtır? Akıl. Bala des beni. Kim babası? Ha, i̇mam babası var maşallah. Gel. Yed, imamlar kasıp et dedi. Bırak balası kasıp et. Bakın çok mu? Al sonu men. Bismillah. Neşe oğlum neşe kız oldu? Hatta kızım. Üç oğlu oldu. Üç oğlu. Tört. Төрт қызы болды. Үш жолы төрт қызы. Қызың жолы жүнше қыздарынан баста. Бісміллә. Қыздарының есімдері. Үмнүгүлсүм, Рухая, Зейнеп, Мәриям. Эй, Фатима. Фатима, Фатима. Зәрем болды. Мәриям. Анасы ғой, Иса пайғамбар. Міне, Үмнүгүлсүм, Рухия, Зейнеп, Фатима. Төрт қызы болған. Үш ұлының ата. Бір ұл есімде. Қайсысы? Ибрахим, Қасым. Әкесімен атас. Абдулла. Абдулла! Дұл қол шабалақ, барша, ал, молодец. Деді, есіктен бері бір месіктен. Міне. Молодец, Алла разы болсын. Алла разы болсын. Ой, шерген ай. Анаң қорнатын болды ғой? Бәрінден бұрын. Анасы үш жерде ма? Әкесі, әкесі. Әкесі үш жерде ма? Ал, келесі. Әз пайғамбарымыздың... Көзі тірісінде жәннәтпен сүйіншіленген 10 сахабасын кім атайды? 10 сахабасын кім атайды? Енді оңай емес мына сыйлық алу. Мына қайсысы қымбаттаған? Шаба. Мына қымбаттау, онда астындағы әсел пеште келді. Әкел пеш екен ғой. Әсел пеш десе. Әкел пеш деген. Әкел ортаға. Ортаға кет. Ал, бісмілләх, кеттік. Енді бұл жолы имамдар да қатысады. Болат, сен айтасың ба? Айтасың ба? Әкел, молодец, міне. Көрдің ба я? Уже имамның баласы имам болады, әртістің баласы әртіс болады, көрдің ба? Әкімнің баласы әкім болады. Көрдіңіздер ба? Имамның күнде айтып жүрген, айтып жүрген, құлағына сіңе берген, балдарыңыз күнде десе осы мешітке, дәл осы баласы осы сайрап тұрады. Жанына тұр. Ал бісміллә, баста. Көзі тірісінде жәннәтпен сүйіншіленген 10 сахабаның есімін айтшы. Абу Бакр Ас-Сидық, Омар ибн Аль-Хаттаб, Осман ибн Ауам, одан кейін Али ибн Абу Талиб, Абдурахман ибн Ауф, Талха ибн Улайдулла, Сайд ибн Зайд, Саад ибн Абу Аққас, Зубайр ибн Ауам, соңғысы. Абу Убайда ибн Аль-Жаррах. Аль-Жаррах, дұрыс! Жаррах, Абу Жаррах. Ал, машалла. Дұғыл шабалаға ғайын. Ой, шырғын ғайын.
Patrakın kasta tura beresin da, şeyle bak getiresin. Akel. Akel baş şirde. Yo, ol kala düşürdü. Ol meşke kalada. Men ona meşke adı yap kaldım. Nege? O şirin sürgüsü var, kiyimi var. İmamının canağı zatları var. Cuvup şayıp ilk boyuğa. O kerip var. Men sol şunak kaldım. Al. Uy bay şişim roy. Aslı. Aslı şişim. Ağabeyden alın asıl sözdü. Çaman alın mı? Yom bana asıl bir şirak durup, çiğine gittim. Ne, şişe diyen yok mu? Keşe dedim, keşe. Oy bak keşe, zengin edin olsun mu? Keşe dedim, keşe. Oyların adam şey. Ne, şişe diyen yok mu? Dere yok, hağı balasın dere. Aramızda kalsın ya. Şer, ne, çık etmesin yeterli. Bərimizin pensiyamız var ya, aylığımız var, tabısımız var. Ay sayın aylık alıp pensiya alğan kезде birinci жасайтын bizdin amalımız ne? Üyge kimge? Bala şağamızğa produkt alamız. Bala şağamızğa patinka alamız. Bala şağamızğa dəftər, kitab, ruşka alamız. Bala şağamızğa şokolad alamız. Bala şağamızğa oyunçuk alamız. Dürüst mü? Bir adam atanam alam деп айтпайды. Алмай дегенбиз атанамызга. Бәринин ойлайтыны балашага экен ғой. Балашага, балашага, балашага. Енді сұрақ сіздерге. Не үшін адамдар тура сол балашағасын ойлағандай, атанасын неге ойламайды? Осыған жауап берген адам микроволновканы көтерді. Не үшін адамдар балашағасын ойлағандай жанашмайды? Жанашмайды тағы. Өткен олар былай мен өз ойым, өткен олар өзіне толмаған ғой дегенді да. Өзіне толған? Дұрыс, өзі толған. Айтыңыз. А? Өзіне тоқ? Дұрыс қой, анасы балам дейді, баласы балам дейді өзінің, иә. Сол не үшін? Сұрақ не үшін? Адамдар өз баласын ойлағандай атанасын ойламайды. Не үшін? Бірінші неге атанама? Атанама, атанама деп айтпайды. Жаңа мына сұрадым, бір адам атанама деп айтқан жоқ па? Себеп ол ойлап тұрады. Келешегі? Балалар келешегі. А? Атанасы себебі. Келешегі бір балалар бар. Болашағын ойлайды. Өскен. Пасқасқа дейін ба? Жаңа мен айтасын да. Жаңа мен айтасын. Айтасыз ба? Айтасын да. Келіңіз отыра. Ұялмай ақ кетейік дейсің ба? А, бұл. Машалла. Сонымен тыңдаңыздар. Е, бұл кісі біле ма білмей ма қазір көреміз. Таппаса басқа кісі алады. Не үшін адамдар өз баласын ойлағандай ата-анасы солай ойламайды? Не үшін? Өйткені? Ол үшін адамды жаратқан кезде әрбір адамға Алла тағала соған мейірімді қылып біреуді тағайындап қояды да, балаға да әке шешесін сен тағайындап қояды. Дұрыс емес. Алла тағала айтып тұр ғой, жәннат кілті ата-ананың табанының астында деп тұр. Жәннат кілті ата-ананың табанының астында. Ей адамзат дейді, ей адам баласы, менің разылығымды алғың келсе, ата-ананың разылығын ал деп тұр. Көрдіңіз ба? Көрдіңіз ба? Ата-ананың разылығын ал деп тұр. Ал біз бала шағамызды ойлай береміз, ойлай береміз. Не үшін? Не үшін ата-анамыз солай ойламаймыз? Пенсиясы бар, айлығы бар. Бағана бір сұрақ қойғам сіздерге. Жауабы сонда жатыр. Жақсылап ойланыңыздар. Жоқ, оны айттық қой. Себебін айттым. Бағана бір сұрақ қойғам, естеріңізге түсіріңіздер. Сол сұрақтың... Жәннатқа кіру оңай емес пе? Оңай емес, иә. Жерде біз бағытты ойлайық. Біз бағытты ойлайық. Бағана бір сұрақ қойғам. Сол сұрақты қайталасаңыздар, осы сұрақтың жауабы шығады. А? Сол түсіріп жатырмын ғой, подсказка айтып жатырмын ғой. Бағана мен қойған сұрақтардың ішінде? А, жоқ, ол емес. Жоқ, жоқ, жоқ. Баланы өскенше, немерені өлгенше, ол мақал ғой. Не үшін ата-анасы солай ойламайды, баласын ойлағандай? Бірақ ана сұрақ қойған мен бағана. Сол сұрақ осының жауабы. Мен жаңа ойлатып жатырмын ғой, сұрақтар қойып.
Жо, жо. Бала малдан тапты. Жок. Жо, атанас айылы бағасы. Не дедің бағана? Атанас қадірлеймін. Бағана бір сұрақ қойдың ба? Жок. Жәннаттан басты тәжірибе. Жок. Не үшін ат? Жок. Бағана бір сұрақ қойдым. Осы ойынды бастаған кезде сұрақ қойған. Сол сұраққа жауап бергенсіздер. Ол жауапты бір кісі осы жерде берген. Ол жауапты біреу берді осы жерде. Сөйтіп ұтсалып кетті. Бала балдан татты. Жо, жо, ол мақал ғой. Сұрақ қойған бағана. Қатыннан қорқады деді. Қатыннан қорқады деді. Не үшін баласын ойлағандай ата-анасын ойламайды адамзат? Не үшін? Қатыннан қорқады. Не үшін? Балашаға келешегі дейді. Өйткені... Балайдың базары. Өйткені... Өйткені... Ау. Жоқ. Жақсыла ойланыңыздар. Бағана сол сұрақты қойған. Адамды солай жаратылған. Сұрпай жаратылған. Жаратушыдан. Не деп? Пенде деп, пенде деп. Сияқтап қолыңыз. Сонын анау... Жаратушы аталатылған... Солай жаратылған асамын адамы... Баласын... Қалай жаратқан? Адам болды. Иә. Алла қалай жаратқан адам? Ұрпағы өссін деп. Сияқтап қолыңыз. Алласын қасты көр деп. Алла қалай жаратты деді? Алла қалай жаратқан баласы. Алла қалай жаратты деді? Бағана сұрақ қойды ғой сол сұрақ. Міндет деген ғой балаға әке шешесі. Міндет деген жаңа сіз жақындап қалдыңыз негізі. Соны ойыңызды ше? Бір жинақтай алмай тұрсыз ше? Өйткені... Өйткені... Мен үмбетіме мақтанам деген. Жоқ, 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 кетіп қалыңыз. Қайтқан, қайтқан. Адамзат жаратқан кезде дегеніңіз маған? Үшке дейін санаймын. Таппасаңыздар, мұнан алып кетемін шеңгекке. Кетіп па? Сонымен бір! Айта бер, айта бер. Болат, болат, модулдар, айтып қалар. Екі! Бала, жайыз еттің жақта. Екі жарым! Екіде жетпіс бес! Өйткені Құдайдың құлдары. Ха? Алла тағаның құлдары бәрі. Екіде тоқсан жеті! Кімнің? Молодец! Кел артаға! Молодец! Ой, айттым ғой, ойын жинақтап отыр. Машалла, сонымен сұрақты қойым, жинақтап алып жауап беріңіз. Ал не үшін адам баласы бүкіл адамзат бала шағасын ойлағандай әке шешесін ойламайды? Не үшін? Өйткені? Өйткені оның әке шешесі жоқ. Кімнің? Адам ата. Адам ата Хауаның әке шешесі жоқ. Бағана сұрақ қойдым. Кімнің әке шешесі жоқ дедім? Адам ата Хауаның әке шешесі болмаған. Оның бала шағасы болған. Бала шағасын ойлай берген ой бер, ана бала шағасын ойлай бермей. Әке шешені ойлау адам ата Хауанадан бастап жоқ болған. Содан біз бала шағаны ойлай беретін болып қаламыз. Сөйтті де қасиетті Құранда келді дағына. Бала шағадан біздің мойнымызды ата анамызға бұрды ғой. Алла тағала ата анаңның разылығын алмасаң жәннатқа кірмейсің деп мойнымызды бұрды. Амал жоқ Алланың разылығы үшін бұрдық ата анамызға. Сөйтсек жауабы өйткені адам ата Хауананың әке шешесі болмаған. Міне жауабы. Кетті. Дұғал шабалақ. Сіз бұны жеңіп алдыңыз. Ақбетесіз ба? Кімге білесіз? Өзіңіз білесіз. Бұл мен осы отқан сыйлығымды ұстазым осы мешіттің имамы тұрғын ұстазға берді. Машалла, кәрі ұстаз. Оны ұстаз. Бар ма? Машалла, міне, е. Міне, жомарт деген осы. Жомарт деген, әйтпесе өзіне керек емес пе осы? Керек емес пе? Керек өзіне. Міне, Аллах акбар. Сіз кімге білесіз? Мен түнгі ұстазым. Жұбайыма берем десеңші. Алла. Түнгі молдаға берем десеңші. Алла разы болсын, Алла разы болсын. Ал, игі жақсылар, жақсы жайсыңдар.
Бүгінгі әз пайғамбарымызды еске алу, сағыныш пен еске алу мақсатында жасалған қасиетті жұма күні. Сіздермен біздерге осында керемет кеш ұйымдастырған, осында кездесу ұйымдастырған, осылай дастархан жайып, осында сый-құрмет тастаған барша азаматтарға Алланың нұры жаусын. Енді бір Құран оқып, а? Қашеке? Мынау дастарханымызды тәмамдайық. Бір Құран оқиық, ағайын. Дастархан жайғасыздар. Өйткені тірі адам малға тоймайды, әруақ Құранға тоймайды дейді. Мынау осы өлкеден, осы ауылдан, елден, бүкіл қазақ елінен кеткен қаншама әулие әмбелеріміз, ата бабаларымыз Құран дәмет жатыр бізден. Иә, ал, бисмилла. Молдаға. Ойбо, уже хабарлады бәйбішесіне. Ә, пеш келатыр әрді. Звонды бөліп тұрды. Ортаға келіңіз. Манта бар келеді. Манта неге бүге көрді, па? Иә. Ана баяғыда бір жігіт базардан келе жатқан ғой. Ә, қатан, балық қорыш, балық қорыш депті. Ойбай, сұпауырды ғой. Балық әкеп қойыпты. Не қорамды сен? Сен қорамасаң мен апарамын ғой деген екен. Сол сияқты сен бүге бітсе, мен апарамын ғой десеңші. Ал, екі жақтан ниет етейік. Мынау жүріс-тұрыс тоқтатайық. Жігіттер, ауылдың екі жақтары отырыңыздар. Құран оқылғанда тұрып тұруға, тәкаппарланып тұруға болмайды. Отыра қалу керек. Құран оқығанда құрмет көрсету керек. Ниет етіңіздер. Әр қайсыңыздың дүниеден өткен ата-баба, ата-аналарыңыздың рухына бағыштап отырыңыздар. Ал, бисмилла сұрыңыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم زم كرت روش بلا تروش أحسن اللهم زم أخل وات كان خران كرم دارن زواب دارن دستر خان دجال وان تام دارن زواب دارن جيرم دين تام دارن جيرم دين تام دارن زواب دارن لا إله إلا الله محمد رسول الله دبت كان بكل مسلمان دارن روح دارنا سوارن قطارن دشل استان باس خان ينجات كان بكل مسلمان دارن روح دارنا سوارن قطارن دا أس خال جاي وطران مؤمن مسلمان دارن Әкесі жерлеріне, ата-бабаларына, дүниеден өткен әрбір жекжат жұраттарына фейсәуілі башы. Аллахым өзің ол кісілерді қабір азабынан сақтап, ұзабасынан сақтап, жәннәсінен дұрына сиіп еді. Көпшіліктен істеген дұғасын шарапатына істеген жақсылықтарына артыр жамандықтар болса Аллахым өзің кеше бер. Аллахым өзің бүгінгі күні мынау пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи салысқан әрбір азаматтардың отбасына Аллахым өзің бақ береке бірлігін тымақ жақсылық бер. Аллахым өзің кәсіптеріне береке бер. Аллахым өзің еліміздің, халқымыздың амандығын бер. Олардың қатарында әрқайсымыздың шаңырағымызға бақ береке бірлігін тұма жақсылық бер. Аллахым өзің еліміздің, халқымыздың амандығын тыныштығын бер. Аллахым өзің келесі жылы осындай бір керемет күндерге аман есен жетулеріміз нәсіп ет. Мынау өсіп келе жатқан ұрпақтарымызды ислам дінінде болулар нәсіп ет. Аллахым өзің бүкіл жер бетіндегі мұсылмандарға көмектес. Аллахым өзің كفلتنا استغفر الله النسيبة اللهم اغفر لنا والوالدين والأستاذية والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا رحمة الله الله رزق سن الله رزق سن ال يجي شخصlar أخسالد خيرلار أرضخت غلار أخجوب أنالار جيسان جنگلر خارجوس خارندستار يلمزن يجي شخصlar شخص جيسندرا كلسم مولتك دايندانزر بدان دا زور Бұдан да үлкен сыйлықтар күтіп тұр.
Әз пайғамбарымыз адамзаттың асыл тәжі деген кітап бар, кішкентай ғана. Сол кітапты алып, өздеріңізді оқыңыздар, балдарыңызға оқыңыздар. Ендігі жолғы сұрақтарды ең нәшәрі ендігі подаркінің мантабаркі болып. Әселпеш ең нәшәрі болып. Келесі жол подаркілер страшны болайын деп тұрмын. Соның ішіне оқып, соның ішіне сұрақ қоямыз, сұрақ ішіне жауапқа дайындалыңыздар келе қалса. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуһ. Аман болыңыздар. Біреу не болды? Бәрекелді. Амандықта жолығайық иншалла.